Қайырлы таң достар, бүгінгі назарда Uppsala циркі. Ресейден келген атақты цирк дүсәлеге ұқсайды дейді, жануарлар мен сахмазақтарды қолданбайды дейді. Тағы қандай айырмашылығы бар, дайындықтан бастап көрермен қошеметінен бәрін біз көрсетеміз. Uppsala дегенде Швециядағы қала не әлденені білдіріп алғандағы Упс одаға еске түседі. Қызығы сол, атауында терең астар жоқ екен. Мағынаны жүре келе өзіміз береміз деген мақсат бар. 21 ғасырмен құрдас өнері ұжымы алғашында қараусыз қалған балалар мен мінезі қиын жасөспірімдерге арналған әлеуметтік жоба болып ашылған. Петерборда білімін жетілдіріп жүрген германиялық педагог Астрид Шор мен режиссер Лариса Афанасьева бастаған акробатика мен театр сабақтары 23 жыл ішінде көше балаларын кәсіби цирк артистерімен байланыстырып, Еуропа мен ТМ-ды аралатады дегенге ешкім сенбеген болу керек. Ал қазір талай сахнаны бағындырған Uppsala инклюзия бағытымен ерекше балақайларды да цирк өнері арқылы әлеуметтендіруді қолға алған. Олар да өз құрдастарымен бірге гастрольдетіп жүр. Қобалжып тұрсыз ау деймін. Иә, өте. Бұл сіздердің Қазақстандағы екінші шоуларыңыз. Осыған дейін Атырауда өтіпті. Ол жақ қалай қабылдады? Достаточно тепло. Өте жылы қарсы алды. Форматымыздың таңсық екені көрермен реакциясынан байқалды. Зал лық толы болып, жылы лебіздермен қуантты. Енді мұнан айтыңызшы, пинг-понг шоуын қойғалы жатырсыздар. Үстел теннисінен хабарымыз бар. Бірақ ол қалай шоу болмақ, несімен таңғалдырмақсыздар? Бір нәрсеге тесіле қарап, назар аударсаңыз, оның өзінен де мән мағына табуға болады. Ал бұл қойылымда музыканың дүниеге келуі, циркіміздің пайда болуы, қойылымдардың шығу тарихы баян етіледі. Сондай-ақ бүгін Uppsala әлеуметтік жобасының түлектері. Доп үстінде секіруден рекорд орнатқан артисіміз де өз өнерлерін паш етпек. Сегодня тоже можно будет увидеть. Өздеріңіз байқағандай көрермен назарында тура төрде екінші қабатта қос музыкант отыр. Бастан аяқ сахнадан түспей еңбек ететіндей осылар екен. Самое главное, что вся музыка... Біздің қойылымның ерекшелігі әнмен әрленуі тура дәл шоу кезінде сүйемелденіп жазбаға жазылып отырады. Тіпті пинг-понг дыбысының тарс-тұрс етуі, сықырлауы, домалауына дейін қосымша дауыстарды да шоу үстінде шығарып отырамыз. Оны да дәл келтіру үшін доптан қайталап дыбысын салып дайындалдық. Сондықтан қазір бәрі жанды дауыста болады. Самое главное, что все живое, все по-настоящему. Білуімше, сахнада лупер деген аспапты қолданасыздар. Солай ғой? Да. Лупер дыбысты сол уақытта жазып, түрлендіріп қайталауға қолданылатын аспап. 2018 жылы Израиль Евровижнде сол аспаппен жеңіске жетті. Және әр дыбыспен синхронды түрде бірге дыбыс шығарып, оны қайталауға жазып алып отырасыз. Бір дыбысты өткізіп алып, не қалай шығарғанын ұмытып қалсаңыз қайтесіз? Олай болмайды-ау, себебі бүгін 111-ші спектакльге шыққалы жатырмын. Әбден жаттап, біліп алған. Көрерменді көп көттірмей, луперге жалғанған микрофонын алып, Митя да ортаға шықты. Интерактив жасап, балалармен ойнады. Ал қойылым эмбрион қалпынан басталды. Өмір циклінің алғашқы қадамдарының бірі. Қауіпсіз, қорғансыз күйден у-шу әлемге аяқ басу көрініс тапты. Одан соң цирк сахнасының сәні акробатика қимылдары жасалып, әлеуеттерін көрсетті. Пинг-понг шоу атына затын сай етіп, қойылым арасында түрлі пішіндегі доптарды қолданды. Жонглерлік жасап, гравитация заңдарын бұзып, шарықтау шегінде 9000 шарды төгіп кеп жіберді. Орындарында әрең отырған балақайлар жапа-тармағай сахнаға шығып, өздерінше хан талапай жасасты. Осылайша әлеуметтік педагогикамен үйлескен цирк өнер қойылымы аяқталды.